жейсіңдер ме? Біз жалпы қазақпыз, бір қазақ концепциясымен өмір сүру керек біз деп ойлаймын да. Енді Салтанат, сен этнодизайнерсің ғой, айт, бұл кімнің қазақтығы ма, қырғыздық ма деген сияқты. Адамдардың 70% білмейді. И өзім ұяланды олар үшін, білмеймін. Камераға шығармаймын бірақ мен. Қолөнер кедейліктен адамзатты құтқарып тұрған сала дейді. Осы кино индустрияда өзі бір дамып отыр ғой. Қазақы, қазақы, қазақтар көтеріп жатыр. Ол өнерге кімдер қызығады? Ол туристер. Бізде өте көп қытайлар келеді. Қазақ қытайлар деген ғой. Тоже прям сұранысты көп. Нәзіктеніп жаңа қазірде көріп отырсыз ғой, шаштарын өсіріп жүр, құлақтарына сырға салып жүрген. Осының бәрін мектептегі білім беру тәрбиесінен басталады осының бәрі. Көбісі енді сен адами тұрғыдан қарап тұрсың, ол адамдар неге білмей қалды? Кейін жаңа туысқаны көреді, кластасы көреді, анау көреді. Ұят болып қалады деген сияқты нәрсе. Сол үшін шығармай тұрсың ғой. Так, бастаймыз. Ал көз қарақты көрермен, ассалаумағалейкум. Қазақ еліне плюс бір подкаст тағы да. Енді біздің подкасттың атауы да бір ерекше. Құрт деп аталады. Құрт деп не үшін деп, енді көбісі біздің түсірілім тобымыз, жаңағындай шығармашылық тобымыз сұрап жатады. Неге құрт деп қойдың, құрт деп қойдың деп. Енді құрт деген бір жағынан бұл біздің ұлттық құндылығымызды көрсететін тағам, иә, тағам ретінде де бір жағынан ол мысалы ашаршылық кезін білеміз ғой. 31-33 жылдары ашаршылық кезінде мына құрт әдейі болып қойын, құрт көп деген адамдардың өмірін аман алып қалған нәрсе да ашаршылық кезінде мысалы. Сондықтан енді бір жағынан екінші жағы бар, яғни қазақ халқы біз бәріміз ауылда өстік, құрт жеп өстік, жаңа айран ішіп өстік деген сияқты да. Сол үшін құрт барлығымызға ұнайды. Қазақ, әр қазаққа барсаң, құрт ұнай ма ұнамай ма десең, бәріне құрт ұнайды деп айтады. Сондықтан сондай бір ассоциация болсын деп, біздің де подкаст барлығына көрерменге ұнасын деп осылай құрт деп қойдым. Қош келдіңдер. Тамаша. Қош көрдік. Осындай қысқа ғана. Енді құрметті біздің көрерменге, біздің қонақтарымызды, құрметті меймандарымызды таныстырып өтейін. Оң жақтан бастайын ба, сол жақтан бастайын ба? Енді жалғыз гүліміз болып отқан Салтанат ханымымыздан, иә, Қазақстан этнодизайнерлер одағының президенті, Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының лауреаты, құрметті дизайнер Салтанат Әменқызы деді. Қош келдіңіз. Жалпы өзіңіз қалай таныстырасыз? Бұдан бөлек. Енді мен өзім атау айтып тұр ғой, осы қоғамдық бірлестік болғандықтан ұлттық құндылықтарды ұлттық өзіміздің этномәдениетті дамытушы деп айтсам болады. Яғни ұлттық құндылығымыздың жанашыры ретінде, иә, дәріптеушісі деп айтушы, иә. Тамаша. Және менің оң жағымда отырған дизайнер, кәсіпкер және жаңа сөз бағдарламаның басында айтып кетті, айтишникпін деді, қызық үйлесім деген, айтишник, дизайнер және кәсіпкер Данияр Мұратқасымов дейді. Данияр, қош келдің. Қош келдің. Иә, енді бұл жағын кішкене айтып берсең енді қызық болып тұрды. айтишниктен дизайнерлікке, кәсіпке дейін, яғни жай ғана дизайнер емес, ұлттық құндылығымызды дәріптейтін жаңа жиделер шығарады. Сол жидеге біздің жаңа ұлттық құндылығымызды көрсететін, қалай айтады, ана өзінің үстінде тұр ғой, жазулары болсын, иә, біздің киіз үй тұрып осыны байланыстырып, заманауи байланыстырып жасағасын. Осы тұрғыда айтып кетсең, қалай келдің болған айтишник болып жүрдің да осыған дейін, осы жолды? Иә, 2021 жылы өзім айти саласын бітірдім, соны жұмыс жасау бастадым. Өз адам бастаған кезінде ең басында білмейді ғой, қандай салада болады екенін, кім болады екенімді. Сөйтіп 2 жыл өткеннен кейін шетелге бір ұмтылыс болады, шығамын деп шетелге бір шығып едім, Түркия мемлекетіне. Түркияның бір базарына барып едім, көрейін деп. Яғни студент болып жүрген кезде Түркияға бардың? Бітіргенде. Жұмыс істеп жаттым ол кезде, бардым Түркияға. Түркияның барғаннан кейін көз ашылды. Былай шетелге шықсаң бір көз ашылады ғой, бір адам өседі. Соның киімдерінің саласын қарағаннан кейін анарада мақтандым, ана түріктердің өздерін дамытады, көтереді, өзін қолдайды, өзінің өндірістері бар. Сол арқылы олар өз экономикасын көтереді. Сөйтіп бір ішімде сондай бір патриотизм оянды, бә, неге мен осы Қазақстанда біздікі қалып бара жатыр, неге біз басқаларды қолдаймыз, неге біз өзіміздікін қолдап, өзіміздікін көтермейміз деп бір реден сразу пайда болып, біраз киім алып кеттім, материал. Сөйтіп Қазақстанда бастадық шамалы. Сатып-сатып, пока перепродажа, и бір моментте түсінем, что бұл мен энергиямды көтереді. Бұл жұмыс, мен бір орында отырмау, басқа нәрселермен айналысу көбінесе. Танысам көп, этномен таныс, адамдармен, қазақи, осы Қазақстанның бүкіл тарихымен таныса бастадым. Өйткені өзімнің сферам болғаннан кейін.
Сөйтіп, бір жарты жыл өткен кейін түсіндім, мен жұмысты тастау керекпін. Менде осында IT емес, менікі киім, менікі дизайн саласы. Тек қана сату емес, мында мақсат болды осы Қазақстанның экономикасын, біраз экономикасы адамдардың идеологиясын ұлттық өнерлермен, ұлттық киімдермен көтеру, түсіндіру. Мысалы, біз қазір жиі шығып тұрамыз, өзі опрос жасаймыз адамдарға. Сұраймыз Қазақ хандығы қай жылы қойылды, қай жылы құрылды. Содан адамдардың 70% білмейді де. И өзім ұяламын да олар үшін, білмеймін. Камераға шығармаймын бірақ мен оны. Білетіндер иә да шығарады. Неге керісінше мен ойымша шығару керек ондайда. Көбісі енді сен адами тұрғыдан қарап тұрсың, ол адамдар үшін неге білмей қалды. Кейін жаңағы туысқаны көреді, кластасы көреді, анауын көреді, мынау көреді, ұят болып қалады деген сияқты нәрсе. Сол үшін шығармай тұрсың ғой. Адам өзі айтады, мен салмансызшы, мен білмейді екенмін деп. Білмеймін, мен ойымша ондай кезде шығару керек. Деп ойлаймын енді. Басқаларға кішкене түрткі болу үшін дейді. Түрткі болу үшін, иә, шымшу үшін. Өйткені ол жай ғана, қалай айтсам болады, бытовой нәрселер ғой енді, Қазақтың хандығы құрылуы, Алаш партиясының құрылуы деген сияқты. Жай кешірім сұраймын сөзім көргенде. Сөйтіп біз адам біз зерттеу бастадым. Қазақстанда өте көп рулар бар. Адамдар руымен сатады, бөледі де, былай таңбалары бар өздерінің. Таңбалары бар. Осыған келеміз әлі. Сын тұрдықта қой. Бұл мәселе бүкіл Қазақстан бірігу керек, бөлінбеу керек деген сияқты да ғой. Иә. И қазақ елі Қазақстан осындай футболкаларды шығара бастады. Атымен, не өзімізге Қазақстан деген кейіп тұрған. Бір мемлекет бір-бірге көтеріп, бір-бірімізді қолдау керекпіз, бөлінбей. Сөйтіп біздің процесіміз кетті, жалғасуда. Қазір енді Аллаға шүкір, бір узнаваемый бір шамал брендіміз бар. Астана бойынша, Алматы бойынша. MD деп аталады. DM бар. Енді қазіргі мақсатымыз бұл осы 4-5 жылда егер біз осыны қоятын болсақ, киім жайлы жеткізсек, осы подкасттар арқылы жеткізсек, адамдардың өзі сана өзгереді. Уже патриоттық сезім оянады. Қазақ осы даже военный сферада өте там аз адамдар барып жатыр қазір. Негізінде ол да бір сфера ғой, тоже адам жұмыс істеу керек. Соны көтергеннен кейін біз осы Қазақстан мемлекетінің психологиясын, идеологиясын өзгертетін болсақ, біздікілер шетелге кетпей, там жұмысқа осында Қазақстанды көтеріп, осы не бар емес пе? Третья страна жатады ғой біздікі. Иә, үшінші елдер қатарына ма? Оха. Сол екінші, бірінші неге кірмейміз біз? Өте мықты-мықты жігіттер бар. Яғни экономикалық қолдау білдіргім келеді дейсің ғой біздің еліміздің, иә? Дұрыс, бұл Даниярдың бір өте бір мықты концепциясын оқыттым да осы жерде. Жаңа айтып отыр ғой, жасаған кезде біз зерттедік, қарадық. Қазақстан деген жазушы арты дейді да, оның алдында айтып отыр жаңағы қазақтар руға бөлінеді, мынау. Енді бізде кейбір блогерлар бар, осындай тоже өзің сияқты жаңағы футболкалар шығады да, жейделер шығарып, әркімнің өзінің руын жазып қояды. Тағы жаңағы руының ішінде руы кім солар жазып қояды да. Мысалы мен сияқты адам, мен оны ұнатпаймын да, негізі руға бөлінушілікті. Біз жалпы қазақпыз, бір қазақ концепциясымен өмір сүру керекпіз деп ойлаймын да. Бұл Даниярдың мақсаты, бұл зерттеген көрініп тұр, яғни маркетингті жақсы игерген көрініп тұр. Себебі бұл білет, адамдар мынандай да адамдар бар, мынандай да адамдар мен ортасында, олардың екеуіне де ұнайтын дүние шығарайын деп, жаңағы қазақ деп, Қазақстан деп жазып жүрсің, көбінесе жиделерге. Иә, жақсы бір концепция деп ойлаймын. Жақсы. Енді құрметті көрермен таныс болдық деп ойлаймын біздің құрметті меймандарымызбен. Бүгінгі бағдарламаның әлқисасын бір армяндық білікті шахматшы Ашот Надаянның сөзімен бастаған деп тұр. Ашот Надаян не дейді? Ол кісі бүйтеді. Қолөнер кедейліктен адамзатты құтқарып тұрған сала дейді. Қолөнер адамзатты кедейліктен сақталып тұр. Бұл жерде енді Ашот Надаян деген жалпы жаңағы қолөнершілік, жаңағы бұйым жасау ондай да айтып тұрған жоқ деген белгілі, оны да айтқан шығар. Бірақ көбінесе адамзат баласының қолынан келмейтін дүние жоқ. Биік ғимаратты да жасайтын адамзат, ең мықты спорткартта, ең мықты жаңағындай машинерді жасайтын адамзат, бүткіл дүниенің жаңағы мысалы құрылыстың барлығын жасайтын адамзат, яғни осы бұл да бір өнер ғой, жасай білу ше, биік ғимаратты салу, жаңағы инженерлер дейміз, соның бәрі осыны меңзеп тұрған сияқты. Яғни біздің еңбегіміздің, яғни қолымыздың жаңағындай дұрыс қимылдап, дұрыс заттар жасағанның арқасында біз кедейліктен құтқарамыз, яғни аш қалмайсың деген сияқты да. Енді тікелей Салтанат ханым, өзіңізге сұрақ, иә, біздің елдегі
Қалай қол өнерімен айналысатын қол өнер шеберлері бүгінде нан тауып жүр ма? Қаншалықты олар байып кетіп жатыр? Енді толық түгел оны 100% байып кеткен, осындай жоғарғы деңгейге жетіп кеткен деп айта алмаймыз. Енді белгіленген өзінің деңгейінде байып жатқандар бар. Яғни оны қазіргі заманның талабына сәйкес қалай жұмыс алып барады, осыған сұранысқа, қоғамның сұранысына байланысты сол қол өнерді бағыттап алса, сол кезде сұраныстың жоғарылығына байланысты. Ал енді кейбір бұл жерде қол өнершілерді біз айтамыз дәстүрлі, яғни ұлттық өзіміздің ата-бабадан бала мұра болып алып келе жатқан қол өнер түрлерімен айналысып отырған кәсіби шеберлеріміз бар. Яғни үлкен ағаларымыз, әжелеріміз, апаларымыз деген сияқты. Ол кісілер сол бір бағытта жұмысты жасайды. Жаңағы мысалға айтатын болсақ, өзі тері мен айналысатын, тері өнері деп айтамыз ғой, малдың терісінен жасалатын. Осы мен айналысатын үлкен кәсіби деңгейдегі ағалар қазіргі заманауи заманның талабына сәйкес дүниелермен жұмыс жасауға қауқарсыз былай айтқанда. Олар өздерінің кішкентай шеберханасы бар, өзінің әлемі бар, қамшысын өреді, жаңағы белдіктерін жасайды, осындай жұмыстармен айналысады. Ал оны қазіргі жастар деп айтайық, орта жас болсын, осындай заман талабына сәйкес осы кісілерден алу арқылы олар өздерінің жаңағы қаржылай несін көтеріп алады. Олардың еңбектерін былай айтқанда пайдалану деген сияқты ғой. Енді олар енді өз бағытынан шыға алмайтын кісілер бар. Дәстүрлі қолөнершілермен, дәстүрлі қолөнершілер бар. Сол арқылы өзінің кәсібін жоғарылатып отырған кәсіпкер қолөнершілер деп те айтуға болады. Яғни сол қолөнершілер арқылы өзінің жаңағы қаржылай несін көтеріп отырғандар. Осылай қарастыруға болады. Мен ойлаймын, мемлекет тарапынан ол тек қана қолөнермен айналысатын кісілердің жан-жағында мемлекет тарапынан міндетті түрде қолдау болу керек. Сол кезде ғана олар өзінің жаңағы қаржылай деңгейін көтере алады деп мен айтамын. Өйткені олар кішкентай ғана шеберханасын арқылы мына қазіргі заманауи технология дамып жатыр, осыған байланыстырып мысалы қол еңбегін азайтса, жаңа техниканың қызметімен өндірісті жоғарылатса, ол кезде кәсіпкерлік жоғарылап, олардың жаңағы күнкөріс деңгейінің де қаржылы жоғарылауы мүмкін. Енді дұрыс қой, қолөнер қай кезде керек бізге? Қолөнерді кім, қолөнерге кімдер қызығады? Ол туристер, иә? Мысалы, жергілікті қазақтар енді онша мән бере бермейді ғой. Туристер, яғни бір елге келгеннен кейін оның құндылықтарын көргісі келеді. Ол ел қайдан шықты? Ол елдің жаңа, мәдениетімен танысқысы келеді. Ұлттық киімдері қандай, тағысын тағы деген сияқты. Енді дұрыс айтасыз, бұл жерде тек қана бұл қолөнершілердің кінәсі емес, жаңа қаржылай ақша таба алмай жатқаны. Менің ойымша, жаңа бір белгілі бір деңгейде, белгілі бір дәрежеде қолдау керек сияқты. Гранттар бөлсе деген сияқты. Гранттар бөлсе. Данияр, мен Даниярдан сұрап тұрмын осы жерде. Сен енді заманауи жаңа тетіктерін құрғыларын білесің ғой, өзің айтпақшаң, зерттедік, фокус группа құрдық, тағысында айттың. Осы жерде не істеуге болады деп білесің? Мысалы, жаңа айтып тұр, үлкен кісілер бар, жерге жаңа өзінің несіне шеберханасына кіріп алып, жаңа азынан кешкен істейді де, бірақ оны сатылымы да аз. Оны өзінен басқа жаңа айналасындағы адам, басқа адам білмейді. Туристерге, яғни шетелден келушілерге ол жетпей жатады деп айтып жатыр ғой Салтанат ханым. Осы тұрғыда өзің қандай заманауи тетіктерді қолданатын, маркетинг жағынан болсын, пиар, қандай пиар жасауға болады деп ойлайсың? Енді біріншіден былай бастап кетейін. Қолөнердің деген сол кәсіп қой. Біздің осы кедеушіліктен қашуын жол кәсіп. Өзі Ахмет Байтұрсынұлы айтып кеткен ғой, бай болғың келсе кәсіп баста деген. Енді қолөнер деген сол да бір кәсіп. Кәсіп деген өзіне ол адамның өзі бір жақсы жұмыс жасайтын, жұмыс жасауы, өзіне ұнайтын жұмыс жасауы, ол бір кәсіпке жатады. Соның ең бастысы сол. Ары қарай сатыла ма, сатылмай ма, ол бір Алла біледі. Біз білмейміз, иә. Нәтиже бізден емес. Сөйтіп менде де сөйтіп бастаған болатын басында. Өзіміздің пока сфераміз табылмайынша адам өзінікін бастайды. Бір определенный бір қолөнер, біздік мысалы ой өрнек ең басында там түрі де болмайды былайша айтқанда. Сосын адамдармен салыстырын жасаймыз. Мысалы қазір аудитория бар, инстаграм бар, тикток бар, адамдармен сұраймыз, қасымыздағы қолөнершілер бар, мықты мықты дизайнерлер бар, мынау сізге қалай, ұнай ма дейміз. 5-6 адамнан спецтен фокус группа құрасыздар. Фокус группа құрамыз, там канал бар, болды сұрады, біреуі ұнайды, мынау ұнайды, маған мынау ұнайды, и примерно 10 рисунктан үшеуі ұнайды дейді. Болды, осы үшеуін аламыз да біз дамытамыз, айтамыз художникке, дизайнерге, мына жақта тағы да доработать нужно. Сұранысқа
сұранысқа қарайды. Бұл Данияр енді оқып жатыр, жаңа өзінің заманауи тетіктерін білетін кісі ғой. Енді жаңа кісілерге жетпей жатыр ғой, бұл жаңа не білім жетпей жатыр да. Дұрыс айтасың, жалғастыр. Осы мен молодежь негізінде преимуществода үлкен кісілерден қарағанда, үлкен кісілер енді білесіздер, кішкене қиында отан телефонмен болсын қолдану деп. Е қазаны заманауи біз тұрамыз, бұл Инстаграмға сала саламыз. Ана бір мың адам қараса, уже бізге достаточно примерно уже расчет жасауға. Бұл сөйтіп біз шығардық, сатылымға шықты. Ол тек қана ол адамдардың примерно представлениялары әлі біткен жоқ ол. Сосын сатылымға үшеуін шығарамыз. Полный сатамыз, фокус жасаймыз, маркетинг қосамыз, таргет қосамыз дегендей. Сөйтіп кетеді. Бір айда біз сұранысқа қараймыз. Ішінде біреу атып тұратынды біз болды соған фокус жасаймыз да. Ары қарай біреуінен ответвление кетеді, басқалар кете береді, кете береді. Адамдар уже өзі ұнағанды сұрайды. А ең біріншісі осы бір ходовой дейді ғой, сондай болу керек те сатылымда. Ол міндетті түрде ай сайын, айма жаңа аптасына ақша алып келетін, иә, жаңа ходовой деп тұрсың сондай, иә. Ол қандай сенде жиде футболка? Бізде қазақ елі ол прям ходовой. Қазақ елі деп жазады. Қазақ елі жазумен біздің осы қазақтар да шетелден де келіп алып кетеді. Бір туды көреді де, болды. Давай маған оныштық Россияға алып кетейін дейді. Бізде өте көп қытайлар келеді. Қазақ қытайлар деген ғой. Тоже прям сұранысты көп. Даже бір ретте Францияда болған там алып кеткендер. И екіншісі ол ою өрнектер бізде осы орнамент бар, осы бізде үш орнамент. Өте көп сұранысты, прям қазіргі тенденция осы 2024 мен шетелге шыққан кезде маған өзім айтты, СНГ бойынша заказ беріп отыр. Бүкіл тек қана қазақтар емес бұда. Өз акасы Өзбекстан, Тәжікстан, Қырғызстан өздерінің өзі ой өрнектер бар. Соған сұранысқа болып жатыр. Ол сондай тенденция көтеріліп жатыр бүкіл елде, тек қана бізде емес. Бұл СНГ бойынша. Осы енді сөзің аузыңда, осы тақырыпта менде сұрақтар тізімінде бар да. Осыдан 5-6 жыл бұрын осындай трендтегі жиделеріміз болмаған. Өзіңіз де білесіз ғой. Анда жаңа айтып жатқан несін жазып алу, қазақ елі деп, Қазақстан деп. Бұл қайдан келді деп ойлайсыздар? Несімен бұл түрткі болды жаңа кәсіпкерлердің жасауына, осы бағыттағы кәсіппен айналысуына? Бірдеңе, немесе ол бізде нарықта жетіспеді ма, жетіспегеннен кейін пайда болған дүние ма? Енді біздің Қазақстанда негізінде ең бірінші біз зерттеген кезде ол Қазақ Республик болатын. Негізінен солар бастады ғой, бастауыштар. Адамдарға олар міне бір 5 жылда олар көрсетті өзінің результаттарын. Адамдарға негізінде қызықты өзіміздің өнімдеріміз, әдемі жазуларымен, иә, өздерінің таңбасымен, өзінің бір ойын, мақтаныш, ұлттық сезімін оянған сияқты болады деп ойлаймын мен. Өзінің қазақ екен мақтан тұту үшін оның киімдерде көрсету оюларын, мен қазақпын, мен қазақ ұлымын деген сияқты, менің жерім деген сияқты, осыған түрткі болған сияқты деп ойлаймын. Өзінің бір ұлттық сезімдері мүмкін. Мен енді тек қана соған қарап емес, қазіргі өзіңіздер қарап отырсыз, блогтар түсіріліп жатады, өте көп патриоттар былай бір оянып жатыр деп айтуға болады. Осы кино индустрияда өзі дамып отыр ғой. Қазақы қазақтарды көтеріп жатыр. И адам футболканы киген кезде негізінде қазақ кім екенін білу керек біріншіден. Өйткені олар өзінде уверенно чувствовать ету керек қой. Біз там бір дешево бір нация емес, біз там біз қазақпыз деген сияқты сезіну керекпіз да біріншіден. Мы арийцы дейді. Жақсы. Супергерой болу керексің ғой. Осы бойынша өте біз енді мынау қоғамдық бірлестік болғандықтан бізде мыңнан асқан құрамда шығармашылық топ адамдарымен бірге бірлесе ұлттық дизайнды қалыптастыру. Мыңнан аса мүшесі болса. Ұлттық дизайнды қалыптастыру, яғни өзіміздің ұлттық брендті қалыптастыру бойынша жұмыс жасап жатыр. Қазіргі таңда жаңа қырғыз елі, көршілес елдердің киім үлгілері ең жақын бізге қырғыз қазақ бір туған деп, мысалы қырғыздардың көбінен киімдерін біз өзіміздің қазақтың ұлттық киімі деп кие бастадық. Олардағы оюларды біз өзіміздің қазақтың оюлары деген сияқты. Өйткені оларда шикізат өндірісі, жалпы өндіріс жақсы жолға қойылған. Сондықтан қол жетімді бағамен келгендіктен біздегі тұрғындарға да осы киімдерді сатып алып кетті. И жаңағы оюларды да. Оюларды біз этнодизайнерлерде біз талаптарды қоямыз. Яғни оюларды өздеріне сауатты түрде қойылу керек киімге. Сауатты қойылу керек. Оның әрбір оюдың өзінің сөйлеп тұрады. Мән мағанасы бар. Ол мысалы кезінде
қайтыс болған адамдарға қойылатын өзінің ол әр жер мен күн мен табиғат пен жан-жақпен байланысты оюлар адамның аурасына да әсер етеді. Сондықтан да кейінге қойылып жатқан оюларды мысалы кейбір осы сән әлеміне кіріп жатқан жастар болсын, жалпы осы салада жүрген кісілерге біз сауаттылықты қойып бергіміз келеді. Яғни осындай түрде біз киім үлгісін қарай отырып, оның дұрыс емес екен, яғни балаққа қойылатын оюды бас киімге қою арқылы, немесе оны түс киіздерге, жаңағы көрпе жастықтарға кезінде ытыс аяқтарға қойылған оюларды көбінен қазіргі сәнгерлер киім үлгілеріне қойып, қазақтың жаңағы киім үлгісіне көрсетеді де. Сондықтан біздегі сауаттылық осы арнайы жаңағы ақ кербез деп аталатын арнайы бізде жоба бар. Сол бойынша өзінің жетекшісі бар. Яғни осы сәнгерлермен айналысып жұмыс жасайды. Яғни сауатты қазақтың ұлттық киімдерін сауатты түрде заманауи бағытын көрсетіп беру. Міне осы киім дұрыс. Өйткені дастарханға кезінде мысалы киіз үйде тұрған киіз үйді алып қарасақ, соның ішінде текемет болсын, шиедің беттерінде ыдыс аяқтарға салынатын ою өрнектерін бәрін қазір біз киім үлгілеріне қоямыз. А киімге қойылатын оюларды біз басқа дүниеге деген сияқты. Осындай өйткені бізде жаңағы этнографтар, өнертанушы, мәдениеттанушылар оның бәрін зерттейді. Оюдың сөзін, оның түстеріне дейін адамның аурасына оның әсер етіп тұрады. Сондықтан жаңа айтып тұрмын, қайтыс болған адамдарға қойылатын оюлардың түрлері болған. Сондықтан арнайы бізде сәнгерлерді жиналып, арнайы дәріс өтетін өнертанушылар бар, этнографтар бар, арнайы біз шақыртамыз. Міне осындай оюлар кезінде бас киімге қойған, жаңағы дастархан қойылды, ыдыс аяққа, осындай сауатсыздықты біз жібермеуіміз керек. Әлемдік аренаға шығу үшін біздің киімдеріміз сауатты түрде өзіміздің қазақи ұлттық киім түрлерін көрсетіп беруіміз керек. Яғни әр ою сөйлеп тұрады, иә? Сөйлеп тұрады. Мән мағынасы. Сіз енді көп деп шығады бұндай нәрселер, иә? Байқайсыз, иә, күнделікті дұрыс емес қойылған, иә? Әрине, ол көрпенің үстіне қойылатын оюларды қазір киімге де қойып жатыр. Көрпелерге қойылатын, ол техникалық былай айтқанда, перделерге қоятын оюларды киім үлгісіне қояды. Сосын балаққа қоятынды бас киімге қояды. Осындай сауатсыздықпен болмайды олай жасауға. Оның бәрін біз көрсетіп біліп, өзінің нақты жүйесін қойып беру үшін біздің құрам сол үшін ашылған шығармашылық, яғни этнодизайнерлер одағы деп тұр. Ол жерде тек қана сәнгерлеріміз, қылқалам шеберлері де отыр, қолөнер шеберлері. Бірақ біздің ұлттық қазақилықтан ауытқымай сауатты түрде жұмыс жасау біздің бағыт. Енді менің ойымша бұл кәсіпкерлердің жаңа табысты жоғары қойып, құндылықты екінші сатыға қойғандығы, яғни дұрыстап зерттемегендігі, толыққанды түбіне дейін зерттемегендігі. Сұраныс жоғары өтіп тұр деген сияқты. Оны басын интернеттен жазып алдың, оюларды болып кетіре берді. Иә, солай жіберіп, оның бәрі зерттеліп қойылса, сондықтан міне Даниярдың өзі де біздің одақтың ресми мүшелігіне өтіп жатыр, куәлігі беріледі. Арнайы осындай біздің значоктарымыз бар, сонымен бізбен бірлесе жұмыс жасайды. Біз өткен жылы да Түркияның Аланья несіне қаласына барып, арнайы іс-шараға барып келгенбіз 15 адамды құраммен. Сол кезде де киім үлгілерін біз сауатты түрде қазақтың ұлттық киім үлгілерін, ол тек қана заман талабына сәйкес емес, өзіміздің ата бабадан келе жатқан киім үлгілерінің ұлттық бейнесін жоғалтпай, қазіргі заман талабына сәйкес келтіру. Ол жерге біз айтып жатқан жоқпыз, барды басыңа қасаба киіп ал, кимешек киіп ал, шашпа үліп ал деген сияқты емес, қазіргі соны заманауи үлгісін келтіріп беру сауатты түрде. Қырғыз елінікі, өзбек елінің өзінің, әр елдің өзінің ұлттық киімі бар ғой. Сол сияқты қанша біз насихаттап енді-енді ауқымды жолға түсіп жатыр ғой бізде сән әлемі. Қырғыз көршілес елдерде біздің әлдеқайда алдыға кетіп қалған олар. Қырғыз, Өзбекстан, олар әлемдік деңгейге кетіп қалған өздерін. Мысалы, оларды айыр қалпақтарын, қырғыздардың айыр қалпақтарын біздің қазақтың би үлкен ақсақалды ағаларымызда киіп отырған бір кездесулерде кездесіп қалдым. Соның үстінде арнайы бір былай тартыс болып кетті. Енді салтанат, сен этнодизайнерсің ғой, айт, бұл кімнің қазақтық ма, қырғыздық ма деген сияқты. Бірден айттым мен, бұл қырғыздың айыр қалпағы басыңызға киіп отырған. Сіз жас үлкен адамсыз. Ақсақал болғандықтан сізге жастар қарап үлгі алады. Сондықтан сіз дұрыс киіну керексіз. Қазақтың ұлттық киімін дұрыс бөрігін киіңіз. Осыған өзі арнайы қалпағы қазақтың өзінің соны киюге. Яғни бізде ұмытылып бара жатқан кезіндегі қасаба, жаңағы әйел адамдардың бас киімдерін бәрі зерттеледі ғой. Мысалы кимешектің өзі де
кезінде әйел адам кегенде оның статусын көрсетіп тұрады маған. Яғни кемешектегі оюларға қарай отырып, біз білеміз оның бір балалы, немесе үш баласы бар, немесе жолдасынан айырылған деген сияқты осындай. Оларға кем деген адамды көрсетіп тұрады. Біз оларға артық, сіздің жолдасыңыз қай жерде деген сияқты сұрақтар қоя алмаймыз, өйткені оның статусында кемешегінде ол сөйлеп тұр. Яғни ол жақында өзінің жан-жарынан айырылды деген мағынада сияқты. Этика бойынша сұрақ қоя алмайсың тікелей, ана кемешегіне қарап білесің. Ажырасқан немесе күйеуі қайтыс болды немесе. Осындай сауаттылықтың құндылықтарды кезінде ата-бабадан қалып кеткен ғой, қазір біздер сұрай саламыз. Қанша балаң бар деген сияқты. Ол этика жатпайды негізінде. Қанша балаң бар, ажырас, ол кімге саған не алып келеді ол нәрсе, ажырасқан соң. Күйеуің кім деген сияқты. Ол өзінің жақында күйеуінен ажырап отырған шығар. Ол өзінің оған ауыр соғуы мүмкін. Немесе ол баласыз болуы да мүмкін ғой, мысалы да. Сенің қанша балашағың бар деген сияқты. Ал киіз үйлердің өзінде де кіреберісте жаңағы жаназа шыққан үйдің кіреберісіне басқаша белгілермен белгі қоятын болған, немесе жаңағы түс киіздерінде іліп қойған шашақтары болсын, текеметтерінің өздерінде де сөйлеп тұрған. Яғни бұл киіз үйде, яғни бұл үйде жақын күндері жақыннан айрылған осындай қайғылы не өткен, немесе қуанышты той болды деген сияқты. Ассаламу алейкум деп енді кіріп келген кезде ол үйдің бірден несін аурасын келген қонақ сезініп, ары қарай олармен байланыс жасайтын болған. Яғни жаназа шыққан үйге күліп көтеріңкі көңілде кірмеу үшін олардың киіз үйлерінің кіреберісінде арнайы белгілермен белгілеп отырған ата бабаларымыз. Немесе жаңағы қуанышты болса, ай қалайсыңдар деп кішкене көтеріңкі немен кіруге деген сияқты. Осындайдың бәрін айтпай, сөзсіз осындай құндылықтарды ұстап келген ғой ата бабаларымыз. Қазір осындай, иә, осындай құндылықтарды қазір біз, мен айтамын, жойылу қаупінің үстінде, ол насихатты алмайды көбінен. Жаңағы ұлттық қолөнер мәртебесін көтеру деп айтып жатырмыз, оның бәрі де не, қазіргі келе жатқан ұрпақта ол нәрселер насихатталып жатқан жоқ былай айтқанда. Сондықтан мынау кәсіби атадан балаға мұра қылып алып келе жатқан шеберлердің әдіс тәсілдерін жастарға үйрету арқылы шәкірттер тәрбиелеп, ұрпақтар сабақтастығын ұстанған кезде біздің ұлттық қолөнеріміз ұрпаққа жетеді. Яғни соның ортасындағы біз көпір болып жүрген шығармашылық топтың құрамын басшысы ретінде мен айтам. Сондықтан мынау сүйек өңдеу өнері бойынша мен өткен жылы ЮНЕСКО жобасының аясында материалдық емес мәдени мұра құндылықтарын зерттеу комиссия құрамында болдым. Мәдениет министрлігінің арнайы тапсырмасымен зерттеу жұмыстарын жүргізіп, сүйек өңдеу өнерін ұлттық брендке енгіздім. Яғни ол жерде сүйек өңдеу өнері жоғалу қаупі бар. Яғни айтады, бір ұлтты жойғың келсе, оның тілі мен өнерін жой дейді. Тілдің деңгейін көріп отырсыздар өздеріңіз. А өнерді ол жерде сүйек өңдеу өнері жойылды, бітті. Мына алып келе жатқан мұрагер ретінде бекітілді Кәрім Бектас деген ағамыз. Ол жерде алып келе жатыр. Енді біз оны болашаққа, ұрпаққа беруіміз керек. Яғни балдарымызға үйретуіміз керек. Бұл ұлттық қолөнер, сүйек, ағаш, міне осылармен жұмыс жасаған деп. Осындай мәселелерді біз ары қарай насихаттауымыз керек, дәріптеуіміз керек. Ол ағаларда келіп, яғни мектептегі мұғалімдерден бастап, біз олардың шығармашылығын, кәсіби әдіс-тәсілін үйрету арқылы балдарға мектептерде осы дүниелерді үйрету керек. Осы бойынша мен өзім авторлық бағдарлама әзірлегем. Яғни мектептерде ұлттық өнер, қолөнер үйірмелер жұмыс жасау керек. Ол ішінде жаңа ши тоқу болсын, текемет басу, киіз басу, жаңа тоқыма тоқу, тігін тігу, ұлдарымызға ағаш өңдеуден зергерлік бұйымдар жасау, алқаларымыз өзіміздің, и терімен айналысу деген осындай бағытпен. Енді бір нәрсені сөздің кезегі келгенде айта кетейін. Мектеп бағдарламасында қазіргі таңда соңғы 3 жыл болды ғой деймін, мектеп бағдарламасында қыз бен ұлды қосып бірге бағдарламасы әзірленген. Яғни көркем еңбек пәні бойынша ұл мен қызды қоса отырып бағдарлама әзірленген. Бұрынғыдай емес. Бұрынғыдай ұл мен ер азаматтар бөлек, ұлдар бөлек, қыздар бөлек оқитын еді. Қазір бөлек оқымайды. Қазір бөлек оқымайды, бірге бағдарлама жасалған. Яғни ұл бала тігіндіге береді, тамақ жасай береді, қыз бала ағашпен, зергерлікпен айналыса береді. Ол өзі біледі, гендерлік саясат ұстанбаймыз біз деген бізде осындай бастама болды, батыстың несін алу. Мен бір нәрсені түсіне алмайтыным, өзіміз әженің қолында өстім. Ұл бала өзінше ұл, ер адамның тірлігімен айналысу керек, қыз бала қыз, қызша тәрбиелену керек болды. Ал не үшін жаңа ши тоқудың өзі қандай, оның әдіс тәсілдері кішкентай талшықтарынан бастап ши тоқу, тықыр кілем тоқу, ол дейтініміз бала, қыз балаға
шыдамдылықты, ибалықты, сабырлықты беретін болған. Ол ертең үлкен өмірге қадам басқанда, өмірде кездесетін әрбір қиындыққа төзімді болу керек. А ұл бала деген ағашпен, терімен, жаңағы зергерлікпен айналса, оның бойында рухтар көтеріледі. Ер адам екені өзінің рухы. Ал біз оны мектептен тәрбиелеп жатырмыз. Сен ұл бала да бола бересің, қыз бала, қыз да бола бересің деген ұғымды құйып жатырмыз. Басқа бұл ештеңке емес. Мен әрбір іс-шараларында өткізілген жаңағы конференция залдарында да осы мәселе қозғалады. Яғни баланың бойында қыз баланың дүниесіне бейімделе, өнеріне бейімделе бастаса, яғни тігін тігіп, тамақ жасай бастаса, оның бойында қандай өзгерістер, психологтардың да өзінің айтуы, қыз текелікке бейімделу ол. Қыз текелікке бейімделу, нәзіктену. Ер адамның нәзіктеніп, жаңа қазірде көріп отырсыз, шаштарын өсіріп жүр, құлақтарына сырға салып жүрген, осының бәрін мектептегі білім беру тәрбиесінен басталады осының бәрі. Осындай дүниелер бізде өте көп. Сондықтан мен ойлаймын, алда біз қанша сауатты түрде оларды жаңа көрмей ұйымдастыру, іс-шара ұйымдастырып насихаттаған мен, ал мектептегі болашақ оны ұмытып бара жатыр. Сондықтан осыны мен көп деген не бойынша сұрақтармен жазып та жатырмын. Үкімет, мен қалаймын үкімет отырысында осы мәселенің көтерілуін да. Осындай мәселелер бар бізде. Үкімет дәрежесінде осы мәселе көтерілу керек деп санайсыз, иә? Жаңа қоса кетейін, не шашпау мен шолпы туралы осы жақында бір дерек оқып қалдым да, оның өзі қыздарға пайдалы екен да, шаштың өсуіне, жаңа шолпының пайдасы бар екен, ұзын болып өсуіне, иә? Сондай нәрселе. Осы туралы қосып кетсеңіз. Иә, ол шашпау дейтін қыз баланы мысалы ұзататын кезде құдалыққа сұрап келеді, қолын сұрап келгенде қыз балаға арнайы жаңағы төсектерді жинатып көрсеткен. Сосын ол шай алып келген кезде оның шашбауы сыңғырлап белгі берсе, ол кезде ол қыздың кішкене мінезінің салмақты емес екенін аян беріп осылай сезінген да, енді барғанда. Ал ол бір қалыпты шашбауы қозғалмай, сықырламай келсе, ол өте салмақты, тиянақты, жақсы жар бола білетін қыз деп таңдаған. Жүрісінен ақ адам жүрісінен, қыздың қандай қыз екенін біле отырады. Оның жүрісінде иба болған, нәзіктік болған келген кезде ана сыңғырламай келсе, ал ол бүйтіп шошаңдап бүйтіп қозғалып келсе, ол кезде ол тұрақсыз. Яғни көптеген өмірге әлі дайын емес алдағы. Қазіргі ажырасулардың да себебі осындай нелермен де байланысты. Оның үлкендер, үлкендер оның бәрін зерттеп отырған. Мысалы, төсек жинатқан кезде ол қисық, айқыш, ұйқыш төсекті жинайтын болса, ол кезде ол қыздың да жаңағы ұқыпты емес екені, дұрыс әлі осындай өмірлік неге тәжірибесін жоқ екенін біліп отырған. Ал тегіс түп түзеу жиналса, ол кезде ол қыздың пысықтығы, тәрбиені жақсы алғаны, жақсы жар бола алатыны белгі беретін болған. Осының бәріне үлкендер мән берген кезінде. Не етішіне сұрақ қойын, өзің үйленгенсің ба? Үйленбеген. Үйленген жасында. Енді саған лайфхак, е? Тыңдап отырмын. Шашпауы шолпысы бар қыз кездесе, содан ақ байқауға болады. Иә, керемет деректер, иә, бұны шынымен өзім бұрын оқымағаннан кейін ба этнографияны білмейді екенбіз. Жақсы, енді жаңа этнодизайнер одағы туралы, иә, қосымша ақпарат айтып өтсеңіз, бұл одақ қашан құрылды, жалпы кімнің бастамасымен? Жалпы мүше, мыңға жуық мүшесі бар дедіңіз, иә? Халықаралық нелерге де қатысып тұрасыздар, мүшәре деп болып. Иә, іс-шараларға қатысып тұрасыздар. Өздеріңіз елімізде де іс-шаралар өткізіп тұрасыздар, иә? Кішкене шағын ғана ақпарат беріп өтсеңіз. Иә, бұл Қазақстан Республикасы этнодизайнерлер одағы деп, этнодизайн деп атау айтып тұр, ұлттық өзіміздің дизайн. Өткенде бір сұхбатқа барып қалдым. Сонда үлкен аға екен, неге этно деген сөзді қолданасың? Ол деген этнос деген ұлттық деген мағынаны білдіреді ғой, енді қай халықтың болса да өзінің этнос, этно мәдениеті бар. Сондықтан оның дизайн деген енді қазіргі заманауи тілмен келеді да, этно дизайн болғандықтан қазір оның құрамында мыңға жоқ деп айтып отырғанымыз, бұл одақты құру маған бірден өзіміздің мынау ұлттық ненің қалыптаспағаны, дизайнның қалыптаспай, мына неге біз неге шетелдіктерге әуестену, осылардың киімдерін, біз не үшін өзіміздің жаңағы Данияр айтып кетті сөз басында, өзіміздің ұлттық киім үлгілерімізді, ұлттық қол өнеріміз болсын, жалпы әлемдік деңгейге, әлемдік аренаға неге шығара алмаймыз деген сияқты да, қазақ деген. Сондықтан осы ой бірден туындады. Бізде шығармашылық қоғамдық бірлестіктер саны өте көп. Осы не бойынша
Евразиялық дизайнерлер одағы, жалпы дизайнерлер. Бұл жерде менің бастамам этно болды, өзіміздің ұлттық. Сондықтан осы нені бастаманы ойыма келді, ойладым, мен әлі жаспын, маған мүмкін тәжірибе жетіспейтін шығар, бұл салада әлі де маған уақыт керек шығар деген ой болды да. Үлкен кісілер бар, осы дизайн саласындағы кісілердің алдына барып, осындай мен индастрайын бастаманым бар осындай дегенде, Салтанат енді ол жерде міндетті түрде сен ғалым, сен айтады ғой, ғалым әкім бола алмайды, әкім ғалым бола алмайды деген сияқты да. Ол міндетті түрде сен шебер, киімнің бәрін тігіп, немесе қолөнердің бәрін сен зерттеп, бәрін мықты болған кезде бар сен басшы боласың деген сөз емес. Бұл жерде іскерлік қабілет, ұйымдастырушылық және бастамалардың жетекшісі бола алса деді. Сонымен сәттілік айтты. Бірден сол 2023 жылдың 18 тамыз күні ресми түрде біз Әділет министрлігінен, Мәдениет және Ақпарат министрлігінің куәлігін алып өз жарымызға ие болдық. 18-ші тамыз күні. Емес ұйым ғой. Мемлекеттік емес ұйым. Иә. 2023 жылдың 18 тамызында ресми тіркелдік Астана қаласында республика бойынша шығармашылық топ. Яғни осы айдың 18-інде бізге бір жыл толады. Бір жыл көлемінде, иә, рахмет, біздің тұсаукесеріміз, мерекелік кешіміз, бұйырса атап өтейін деп отырмыз, арнайы 16 тамыз күні Қазмедиа орталығында сағат 10-да басталады. Осы біздің енді арнайы өзіміздің кешіміз деп айта алмаймын, өйткені оқу ағарту министрлігінің бірлесе ұйымдастырып отырған шарамыз өтейін деп жатыр. Ол жерде мектеп формаларын жүйелеу жайлы біз осы одақтың бастаған кезде Алматы қаласында арнайы этнодизайнға бағытталған шара өткіздік. Ол жерде 550-ге жуық қатысушы болды. Көршілес Орта Азия елдерінен 6 мемлекеттің өкілдерін шақыра отырып ұйымдастырдық. Өте ауқымды, яғни өзіміздің ұлттық қолөнерден, ұлттық тағам түрлері зерттелді ол жерде. Яғни мынау тағам түрлері, мынау құрт деп айтып жатырмыз, ұлттық тағам ретінде. Бізден, ата-бабадан қалған қаншама тағам түрлері бар, яғни ұмытылып кеткен. Осылардың бәрін зерттеп, оның адам ағзасына қаншалықты пайдалы, ол бір бағыт болса, қолөнердің жаңағы ұмытылып бара жатқан түрлері қазақтың, өзіміздің ұлттық. Сосын киім үлгілері, яғни ұлттық киім үлгілері, осылардың бәрін насихаттау мақсатында осы іс-шараны ұйымдастырдық. Сол кезде айтқанбыз, біз мектеп формаларын республика көлемінде білім беру ұйымдарында біркелкі формаға алып келу жайлы. Яғни, мысалы, көршілес елдерге барсақ, өздерінің ұлттық мектеп формаларымен шығады. Бір біз Түркменстанды алатын болсақ, өздерінің бірден көрініп тұрады. Бір келкі, ешкенде ол жерде кедейдің баласысың ба, байдың баласысың ба, ол жерде белгі жоқ, тек қана бір формада, бір келкі формада тұрады. Бізде де сол осындай менде бастама болды, бір келкі көшіру, яғни кішігірім өзіміздің қазақтың бір арнайы сауатты бір оюын қоя отырып, заманауи үлгідегі мектеп формасын шығару. Енді осы бойынша сәнгерлеріміз бір жыл көлемінде жұмыс жасады. Енді осының нүктесі ретінде, есеп ретінде 16 тамыз күні осы Қазмедиа орталығында осы Данияр сияқты өзіміздің сәнгерлеріміз, дизайнерлеріміз өздерінің киім үлгілерін көрсететін болады. Жалпы ол форма негіз бар ғой, суреттер, иә, біз мына жерге шығарып қойсақ ортаға. Иә, суреттері бар. Өйткені біз не үшін оқу ағарту министрлігімен бірлесіп отырмыз, өйткені мектеп формаларында бір тұтас тәрбие жобасы бар. Оқу ағарту министрлігінде бір тұтас тәрбие жобасы аясында жасалып отыр. Оның арнайы белгісі ою, қазақтың оюымен белгіленген. Олардың жаңағы сөмкелеріне, сосын қалам саптарына, түгел киім үлгілеріне және дене шынықтыру формаларын бәріне бір тұтас тәрбие жобасы аясында жасалып отыр. Сондықтан осының көрсетілімі, осы күнге дейін біз енді бір жыл көлемінде ауқымды іс-шараларды ұйымдастырып келдік. Мемлекеттен білесіздер, қоғамдық бірлестік болғандықтан біз өз-өзіміз қаржыландырамыз. Яғни мемлекеттен тек қолдау ғана күтеміз біз. Сондықтан шығармашылық топ осы күнге дейін 12-ден аса іс-шараны ұйымдастырдық. Осының 10-ы халықаралық деңгейде өтті. Яғни жаңа Орта Азия елдерін шақыра отырып іс-шараны ұйымдастырдық. Этно жәрмеңке, этно форум ұйымдастырып жатырмыз. Өте ауқымды және де бір көлемді іс-шараларды ұйымдастырдық. Сондықтан республика көлемінде шығармашылық топтарының алдына шықтық біз. Мыңға жуық құрамда қазіргі таңда ешқандай шығармашылық топта. Енді деп бір ғана айта аламын, 90 жылдық тарихы бар суретшілер одағында, мыңнан аса құрам бар. 90 жылдық тарихы бар. А бізге
bir жылдық тарихы енді бұйырса толып отырмыз. Е, дизайнерлер көп па сонда бізде? Бізде бұл жерде дизайнер деп қарамаймыз. Біз жан айтып отырмын ғой. Қолөнер шеберлері, қыл қалам дейтініміз ол суретшілер және сәнгерлеріміз. Осы үш бағытта құралған шығармашылық топ. Өйткені атау айтып тұр, ұлттық дизайн дегендіктен өнер адамдары, шығармашыл адамдар бірден біздің жаңағы қоғамдық бірлестікпен жұмыс жасауға. Өйткені біздің жылдық жұмыс жоспарымызды мәдениет министрлігімен арнайы ақылдаса отырып, біз бөлісіп көрсетіп, басылымдарды шығару, түгел зерттеп, жаңағы жүйеленген жұмыс жасап жатырмыз. Соның арқасында өткен жылы мәдениет және ақпарат министрі Айда Ғалымқызының арнайы өзінің несі болды. Дарын мемлекеттік жастар сыйлығын лауреатын берді. 600 мың теңге өзінің қаржылай қолдауы болды мемлекеттік. Осының өзінде мен айтам, 600 мың теңгені алып, мен өзімнің құлағыма алтын, үстіме тон алған жоқпын. Мен бірден барып киіз үй сатып алған. Киіз үй. Мен ұлттық десе, өзім ішкен асым жерге қоямын. Иә. Сондықтан киіз үй алып, оның ішін өзімнің шеберлерімнің әр қайсысы қорға бір жұмыс береді олар. Өздерінің ең шығармашылық жұмысының ең әсемін, ең көріктісін береді. Қорға бір жұмыс табыстау арқылы қазір 150-ден аста қорда жұмысымыз бар. Мысалы, біреуіз қамшыны сыйлап жатады, біреуіз домбырасын сыйлап жатады, біреуіз текеметін, біреуі киізін деген сияқты. Сол сияқты жұмыстармен жаңағы үш киіз үйімді жабдықтап қойған түгендей. Оның ішінде столымен түгел. Енді білесіздер, осы 42 айында жаңа 5-ші әлемдік дүниежүзілік көшпенділер ойыны болайын деп жатыр. Осыған орай қазір біздің қоғамдық бірлестікте шеберлеріміз қарқынды дайындық жұмыс жасап жатыр, яғни келетін туристтарға өздерінің ұлттық бұйымдарын сатып, көрсетіп, мәдениетімізді таныстыру арқылы. Сондықтан қазір Астана қаласы әкімдігінің қолдауы болып жатыр, мәдениет басқармаларының, ақпарат және мәдениет министрліктерінің қолдауымен біздің жаңағы шеберлерге орындар тағайындап жатыр. Жаңағы өзімнің сатып алған киіз үйімді қызмет атқарайын деп жатыр. Алдынан шықты міне. 600 мың теңгеге алған. Неше киіз үй аламыз? Енді ол 600 мыңның үстіне мен өзім қосып алған, иә, киіз үйлердің бағасы өте қазір қымбат. Ол бәрібір біздің өзіміздің ата бабамыздың келе жатқан киіз үйі ғой. Оны не үшін біз, менің арманым тек қана наурызда біз шапанды еске аламыз, наурызда біз киіз үйді еске аламыз. А неге оны тұрмыстық қолданыста біз қолдана бермейміз? Сол сияқты алда біз орталықтар Астанада беріліп жатса, соның ішінде киіз үйлеріміз қою арқылы шеберлік сыныптар өткізіп, мастер-класстар, ана жастарды тәрбиелеу, шәкірт тәрбиелеу деген сияқты мүмкіндіктерді тудыру. Осыған қазір қарқынды жұмыс жасап жатырмыз. Осы жаңа қаражат тақырыбын айтып қалдық қой, 600 мың теңгеден басталды бәрі. Енді Данияр, саған сұрағы, сенің жасап жатқан кәсібіңдегі жиделердің бағасы қаншалықты қолжетімді, қарапайым халық ала ма? Осыдан тоқтап, және ол баға қайдан келген баға? Не үшін ол бағаны қойдың жиделеріңе? Енді қазір средний чек дейді ғой, средний товарды есептеген кезде біздің бағамыз 9 мың теңге бір осы футболкамыз. Мына үстіндегідей жейде 9 мың теңге тұрады, орта есеппен. Ол қайдан ақша табылды? Ол примерно средняя зарплата Қазақстан бойынша 350 мың тұрып болады. 402 мың теңге болды. Жақында ең соңғы шыққан 402. 402 мың теңге. Енді, значит, бізде көтеруге болады деп. Бүгіннен бастап қымбаттай, 500 теңге болсам. Сондықтан біз соған қарап, біз бағаны осылай таңдадық. Примерно адам өзіне спокойно сатып алатындай да киім. Ол кейін андай болу керек, біз тек қана позиционируемся, сату ақша емес қой біздің мақсатымыз да, адамдарға қол жетімді жеткізу. Сондықтан біздің бағамыз осылай шектелді болып, мен айтын көтермейміз, осы баға болады постоянно. Енді 2-3 жылда, конечно, экономика көтерілсе ғана көтереміз де, біз абылай. Девальвация болады, анау болады, мынау болады, ол көтеріледі міндетті түрде. Тек футболкадан бөлек, азық түліктің өзі айма-айма жыл сайын көтеріліп отырады ғой. Қосу керексің енді? Қосу керек болады енді, конечно. Иә, бұл жерде мен ойлаймын, мемлекеттен шикізат өндіру бойынша мына өндірісті алға қою керек та, сол кезде халыққа қолжетімді баға болады. Өйткені біз сырт елдерден жаңағы материалдарды сатып алып келіп, оны жасау өте қымбат болғандықтан халыққа қолжетімсіз. Біз қаншалықты өндірісті шикізат өз елімізде өндіре бастаймыз, сол кезде халыққа қолжетімді және оның насихатталуы да жоғары болады. Қазір өздеріміз көріп отырмыз, шетелден біз әрбір нәрсені сатып алуға мәжбүр болып отырмыз. Қателеспесем, Данияр, сен де шетелден алып келесің матаны? Өте дұрыс. Осы сұрақ
Бирок Казакстанга жетпейди, биз өзүбө өндүрөсүмө жетпейди. Өткөн мен өзүм Түркия менен жана Өзбекстан менен сотрудничаем. Ал эки экөөбүз менен биз солардан материал алабыз. Материалды энди бизде Өзбекстанда өзүбүз мында тиктиребиз. Ал Түркия болсо, Түркия бизге өздөр тиктирет. Өткөн алардын машинкалары мен былайша айтканда помощный соңгу модельдеги соңгу модельдер келген. Принт болсун. Бизде де өтө жакшы казы жогорго адамдар даже бир ауылдан келсе де материалга карайт. Качество дейді ғой. Превыше всего. Бұрынғыда емес киіп кете бермейді, ә? Кезі. Бірге есі алатындай емес қазір. Адам деген жетілген ой өрістер, иә. Таңдау жаңа талғам дейміз ғой, талғам қалыптасқан. Сондықтан біз қазір Түркия, Өзбекстанмен жұмыс жасаймыз. Бірақ біз осы жақта ол материалды өзіміз алмаймыз. Бәрі өздері ойлайды, бізді Қазақстан жартысы ойлайды ойымыз. Бізде жасай ала ма деп осылай. Негізінде бізде материал жоқ деп. Мен бір ең бір басты сұрағым бірі, осы көптеп бізде өзің сияқты адамдар кәсіпкерлер көбейіп баратыр, иә. Тағы бір кәсіпкер, енді аты жөнін айтпай қойын, руларын жазып қояды да. Қоңырат болсын, Дулат болсын деген сияқты. Бұл сіздердің екеуіңізге ортаға сұрақ, иә. Трайбализмге алып келмей ма? Яғни ұлтшылдыққа алып келмей ма бұл дүниелер? Руға бөлініп кету. Енді өзінің деңгейінде болу керек деп ойлаймын. Танымдық өзінің жаңағы тарихи танымдылық, руын білуі, өзінің жеті атасын білуі ол міндетті қазақ баласына. Жоқ, киіп жүргеннен не шығады деп ойлайсыздар? Мен қарсы емес болам, жалпы сіздердің ойларыңыз білінгеп тұр да осы жерде. Негізі қараңыздар, бұл қазақ халқы дейді ғой, ең бастысы үстіде тұрған. Егер фундамент сол болатын болса, адам ар жақта уже бөлінбейді өзі. Тек қана жай румен бөліну, ол бір-бірін ағамыздан бір атадан шыққан солай ғана қарайтын болсақ біз. Егер ол түктесі жоқ деп ойлаймын. Өйткені ол қалай айтсам болады, адамдар кейбір кезде қазір датово бөлініп кеткен. Егер ол ішіндегі подразделение ру деген болмайтын болса, бұл вообще тарап кетеді, жаңағы жеті атамыз болып тұр. Оны білмейтін болсақ, біз арғын екенімізді, қоңырат екенімізді, ішіндегі кім екенімізді білмесек, ол ең осы фундаменті кетіп қалады да, бізден тарап кетеді. Сондықтан даже біз осы жақын арада бір неде болдық, үлкен бір іс-шарада. Оның ішінде қандай ру болды еді бізде? Темеш. Темеш ру. Бүкіл Қазақстан бойынша Темеш руы арғындардың ішінде Темеш атасына берді, ас берді. 5000 адамды жиналып бір жерде Темештер. 10000-ға жуықтап қалды ғой. Е, аналар түрлерінен қараған кезде бір-бірін бір ағамыз, апайымыз деп бір-біріне қаратты, құрметтеп. Қалай ол сонда біз үйтіп бірімізге қарау деген қиын қазір негізінде ағамыз деп. Аналарға бір-бірін шайға шақырып, бүкіл Қазақстанмен сол бойынша бір жерде жиналғаны, үлкен шараға көтергені ол өзінде ары қарай патриоттық сезімді көтереді. Біз Темеш, біз қазақ, біз оны артынан уже қазақ біз кетеді де ол. Басынан бастап Темеш екен. Бірақ енді ойлаймын, білу керек әрбір қазақтың бала жаңа жеті атасын деп жатамыз ғой, руын білсін, жеті атасын, өйткені жеті атасына дейін қыз алыспаған. Мысалы, өзінің қарындасына үйленуі мүмкін, ертең білмесе. Иә, осындай болса, а оның насихаттап, киім үлгілерінде сен кіші жүзсің, сен ұлы жүзсің, мысалы, менде де жаңа жұмыс бабымен айтып қалады, түрме қарайды, басшылықтар кіші жүздің қызы емессің бе деген сияқты. Енді бойымызда, иә, бойымызда, қанымызда көрініп тұратын шығар оның өзі. Ал оны киімдерде көрсетіп, оны білмеймін енді. Дұрыс емес деп ойлайсыз? Дұрыс емес деп ойлаймын мен өзім. Бөлінудің қажеті жоқ. Бір тудың астында, бір елдің астында қазақ болып бірлесіп. Данияр сияқты саясат ұстану керек қой. Нейтраль. Қазақ. Күштер бір болу керек қой. Ол өйткені қазақ деген өзі ұлттың өзіне мақтан тұту керек. Оның ішінен мен анаумын, мен осындаймын деудің қажеті жоқ деп ойлаймын мен. Бір қазақтың баласы. Жақсы, Данияр, саған бір сұрағым бар. Жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, оюларды да бір сөйлеп тұрады, оюларының да бір мағынасы бар деп. Өзің жаңа кәсіпте осыны қолданасың ба? Қаншалықты зерттейсің? Енді одаққа кіріп отыр екенсің, енді бұл жақ тұрғыда енді жақсы зерттелетінің түсінікті ғой. Оған дейін қаншалықты зерттедің? Шыны керек, біз осы бір ойы болатын болса, біз оған қатты прям қазір өзіміз енді ғана кіре бастадық. Осыны одағына кіріп, енді ғана зерттеу бастадым. Басында тек қана мен
özüme közüme çağındı rysunuk solu en bastısı adamlar ұнайтын. Onun içine qarayıp zerttew degen bolmadı. Sodan men tek qana ademilis öz bağıtında adam jekelen jumış jasaydı al şığarmaşılık topta jan jaqtı köredi misal öz ortasına tüsedi öz sıyaqtı adamların ortasında qarıp bir-birine jan talaptar qoyamız biz no dürüs emes bunu körsetilimge sən körsetilim ne üçin qoyamız kiyimder ülküsün bul jaramaydı bul oyuğun dürüs emes mına kiyim ülküsü kelmeydi degen sıyaqtı talaptar men jumış jasasa talap mıqtı bolğan jerde жанағы сауаттылықта жақсы болады, жақсы дүниелер шығады. Жақсы, енді дұрыс бұл жақта жаңа маркетинг сіздер жақта қолданып отыр. Енді былтыр мен қателеспесем бір түсірілмен Өскемен қаласына барғанбыз, соның Ұлан ауданына. Өскемен Шығыс Қазақстан облысы Ұлан ауданына. Сол кезде бір зергермен танысып қалдық. Әңгіме барысында айтады, мықты зергер екен сол Ұлан ауданының мықты зергері. Бірақ айтады, сатылым жоқ деді да. Не жоқ жаңағыдай. Жарнамасы да жоқ, Инстаграмын зерттедік. Инстаграмда жаңа 800 ба оқырманы бар екен. Жаңа жергілікті тұрғындар сосын жаңа накрутка жасаған, накрутка жасаған жер. Сондай тағысын тағы. Енді былай қарап тұрсаң, ол кісіге жаңа өзіңіз айтпақшы, мемлекет тарапынан қолдау болмай тұр да. Жаңа үйрететін адамдар болмай тұр. Жаңа Даниярға қызығып отырмын да, барлық тетіктерін біледі заманауи. Сосын біз не істедік? Акция жасадық, Инстаграмын қостық та, тікелей эфирге шығып, жасап атқан дүниесін түсіріп тұрдым да мен. Мінекей осылай жасалғат барлығы деп. Осы не жасадық біз? Мына не дейді қолға тағатын. А, білесіз жасадық. Сол жасаусын барлығын түсіндіріп, стористар салып сүріп, сол 2 сағаттан кейін сол жаңа білесіз өтіп кетті. Ойлаңызшы, 2 сағаттан кейін біздің көмекше біз тамақ ішіп отқан кезде жаңа біреу хабарласып, мынаны мен алайыншы деп алып кетті да. Сол мен айтамын да, мысалы тоқтесіне кірсек, Америкадағы анақта жергілер өзінің жұмыстарын түсіріп атады, жаңа заманауи музыкалар қойып қояды, ананы сит, мынаны сит, мынаны сит. Соның жақсы пиар болады да, оларға ше маркетинг жақсы еріп алғанда, олар сатуды біледі. Жаңа зергерге айтамын да, осылай істеп тұрыңыз, жаңа Инстаграммен көп жұмыс істеңіз, шығып тұрыңыз, акциялар ұйымдастырып тұрыңыз деп сол кісі жасаймын, жасаймын деп кетті да. Сол басында әңгімеміздің басындағы сөзге кішкене қосымша айтып атқаным ғой, яғни осындай тетіктер керек зергерлерге де. Бізде енді сөзіңізді бөле кетейін, Нұрлан. Өйткені біздің қоғамдық бірлестікте әрбір мүше өткен соң келісімшартқа отырады. Яғни келісімшарттың талаптарында енгізіледі. Яғни біз үшінші тұлғалармен ол кісілердің атынан келісімшарттарға, ірі компанияларға, мына халықаралық шетелдік компаниялармен біз келісімшартқа отыра аламыз. Яғни оның өндірісін, оның өнімін ары қарай сатуына қолдау көрсету мақсатында. Сондықтан жаңағы зергер болсын өзінің нұсқасын көп нұсқада Қытай елінен шығарып алып келе ме, басқа елден шығарып алып келе ме, сол кәсіпкермен біз үшінші тұлға ретінде біз неге отырамыз? Яғни ол келісімшартқа отырамыз, ол сол үшін келісімін береді бізге. Сондықтан біздің сайт бар, сайтта олардың жұмыстары тіркеледі, өзіміздің этномагазиндеріміз бар, соның ішінде жұмыстары әрбір шебердің дизайнер болсын, суретшінің картинасы болсын, бәрі түгел бәрі тіркеледі. Біз енді шетелдік байланыстарды қазір ұстап жатырмыз, сол жаққа бірден сайт кетеді, сол сайттан қарайды, ұнаған алады деген сияқты. Қазір біз барынша осы жаңағы шығармашылық өнер адамдарын бір ненің астына, одақтың астына ұйымдастыру арқылы жаңағы әртүрлі бағытта оларға қолдау көрсету. Яғни мемлекет тарапынан қолдау болсын, өзіміздің жаңа сайттар арқылы өнімдерін ары қарай олардың жаңағы қаржылай қолдау көрсету мақсатында жұмыс жасап жатырмыз. Бұл да сату құралы ғой, иә? Сол арқылы сатасыз. Оларға бағыт-бағдар беру, оларды қазіргі мына өнімдерін жаңағы сатуына ары қарай қаржылай қолдау. Олар енді сатқан соң шикі материалдарды, шикізат материалдарын алу керек қой ары қарай. Сондықтан оның өнімдері барынша сатылса, екінші жағынан біздің ұлттық өзіміздің неміз қалыптаса бастайды. Халықаралық аренаға шығу деген осы. Жаңағы қырғыздардікіндей айырқалпақ деп біздікін өзіміздің танытатын дүние болады. Иә, мысалы зергерлік бұйымдарды өзі, мысалы мен жақында ғана өзі бір кәсіпкердің танысып сол арқылы ол кісінің ұсынысы болды, яғни 20-дан астам алтын магазиндері бар екен. Ол жерге айтады, сосын мен ағаға ұсыныс айтамын, сіз енді алтынды қайдан аласыз? Ресейден. А бізде күмістен жасалған өзіміздің ұлттық осындай әшекей бұйымдарымыз неге сатпасқа магазиндеріңізде? Насихаттамайсыз. Олардың түпнұсқаларын біздің зергерлер береді, өздерінің шығарған арнайы, сол үшін біз келісімшартқа отыра аламыз. Ол кісі бірден қолдап, қазір сол бойынша жұмыс жасап жатырмыз, солардың өнімдерін сату, қалқаралық деңгейде сату өзіміздің қазақтық әшекей бұйымдарымызды. Сұраныс жақсы ма?
сұраныс жақсы. Сайттан табыс жақсы болып тұр ғой. Сайтқа тіркеледі міндетті түрде. Жақсы, ал құрметті меймандар, Данияр, Салтанат ханым, көп рахмет келгендеріңізге. Біз енді уақыттың тығыздығына байланысты әлі де айтар дүние көп негізінде. Кейіннен бәлкім тағы да бір шақырып жіберміз. Бірақ енді уақыттың тығыздығына байланысты подкастымызды, яғни құрт подкастымызды аяқтайық. Енді мен неге құртқа тиіспеңіздер деп бағана айтып отырдым. Өткен әдемі емес естіледі де, жағымсыз естіліп қалады да, құрт шайнымаңда болсаң. Сол үшін енді бағдарлама біткенге таман құрт жесеңіздер болады. Құрттан ауыз тиіңіздер. Біздің енді дәстүр бойынша біз келген қонаққа осылай құрт беріп отырамыз. Тақырыпқа сай. Енді ет подкаст деп ет асып қоямын ортаға. Сөйтіп бір күні фуагра деп фуагра болып қойған ба? Жақсы, енді осындай ұлттық құндылықтарды ұлықтау жолында сіздерге табыс тілеймін. Сіздің кәсібіңіз өрлей берсін, одағымыз да өрлеп, жаңағы шетелде біздің ұлттық құндылықтарымызды көрсететін, насихаттайтын дүниелеріміз көп бола берсін. Сіздерге осы жолда сәттілік тілеймін. Бір айтарларыңыз болса, мархабат, уақыт сіздерде, эфир уақытын пайдаланып қалсаңыздар болады. Рахмет, сіздерге шығармашылық шабыт тілейміз. Өркендей беріңіздер, өсе беріңіздер. Құрланға рахмет, қонақ ретінде шақырып осындай құрмет көрсетіп жатқаныңызға, осы шығармашылық топқа да сәттілік тілейміз. Иә, рахмет сізге. Өте қалай айтсам болады, пайдалы болды. Өзің бір айтып отсаң, өзіңе бір инсайттар алып жатасың ба? Иә. Салтанат ханымнан көп инсайт алдыға негізі, жаңа естіп отқан дүниелерің бар ма деп ойланып қалдық қой. Мені ет асып шақырып тұрдың ба? Иә, міндетті түрде ет подкастқа шақырамыз деп па? Құрт болмайды. Аз болып қалды құрт, иә? Аз болып қалды ма? Жоқ, жалпы айтамын, құрттың аясында әңгіме аз болады, еттің аясында көп болады. Шай деп. Жақсы, құрметті көрермен, мінекей құрт подкастты осымен аяқтаймыз. Енді біз руханият жолында, жаңағы тарих жолында барлық тақырыптарды қаузайтын бағдарлама подкастымыз біздің. Сондықтан бізге тіркеліңіздер, лайк басыңыздар. Бүгінгі пікірлер туралы да өздеріңіздің көзқарастарыңызды жазсаңыздар болады. Себебі мүмкін бізде қателесіп дұрыс емес нәрсе айтқан болармыз, мүмкін бізге де қосымша ақпарат бергілеріңіз келсе, мархабат, комментарий бөліміне кіріп комментарий жазыңыздар. Бұл құрт подкаст болатын. Сау болыңыздар. Құрт подкаст. Құрт дейсіңдер ме?